Мереке ағай ұлттық журналистік сыйлық, «Алтын жұлдыз», Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген мәдени қызметкері, Президент сыйлығының лауреаты, Құрмет ордені, Парасат ордені, Даңқ ордені, Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 10 жыл медалінің, республиканың Махамбет сыйлығының иегері. 2001 жылы өзі басшылық етіп отырған «Ана тілі» газеті республиканың үздік газеті атағын иеленді. Қаламы жүйрік журналистің топтама материалдары жоғары бағаланып, 2003 жылы Мереке Құлкеновке бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлеріне арналған Қазақстан Республикасы Президентінің сыйлығы берілді. Атырау өлкесі жазушы Құлкеновті, Құлкеновтің өз еліне, өңіріне сіңірген еңбегін әрдайым жоғары бағалап келеді. Ол туған жері Қызылқоға ауданының, Атырау қаласының, Атырау облысының құрметті, мәртебелі атағының иегері.